мен саған мысалы кредит әлі төлеп отырмын, бір тиыным жоқ, үйге пайдам жоқ. Келінге жек сұрын, балаға жек сұрын, үйге жек сұрын. Жарнамасы жер жарған Гарант 24 құрбандары әлі күнге дейін әділдікке жете алмай жүр. Айтуларынша 3,5 жылдан бері сот табалдырығын тоздырып келеді. Ал сот процесі сағызша созылып жатыр дейді ашынғандар. Залдарынан алданғандардың арасында ақшасын қайтармақ бұлай тұрсын. Отбасынан айырылып тіпті ажал құшқан салымшылар да бар көрінеді. Осын кесірінен мысалы мен кластасым екеміз бірге жүріп, ода 5-10 миллион саған. Қайтыс болып кетті, отбасының арасында ажырасып жатыр. Көп адам ажырасып кетіп жатыр. Мына балалар жетім қалып жатыр. Оны кім ойлайды? Ешкім ойламайды. Осы Гарант 24 бізді алдап соққан алаяқтардың кесірінен. Жәбірленушілердің сөзінше қаржылық пирамидаға 2000-ға жуық шымкенттік алданған. Ең кемі 1 миллион теңге берсе, ең көбі 62 миллион теңге қаржысын сеніп тапсырған. Енді бұл соманы қайтармақ түгілі бізді тізімнен қысқартып жатыр дейді жиналғандар. Бірінші сот болды, бірінші іс болды, бірінші істе 900 адам болды списігіде. Екінші бөліктетілген істе 270 адам болды. Соның ішінде өзім, именно өзім жоқпын. Біздердің көп адамдарды осылай алып тастаған біздерді сөйлейтін. Талабым менің ақшаны тезірек қайтарып берсін. 8 миллион 790 мың. Аз емес, мен еще кредиттен, кредит алып, ол кезде еще кредит беріп қойды бәрімізге. Үндеместен кредитті алып, кредитті де салғамын. Мен әлі төлеп атырмын, әлі 2 жыл төлеймін. Қазақстан бойынша 13 аймақтың тұрғынын тақырға отырғызған қаржылық пирамида ісі қазір Ақтөбеде қаралып жатыр. Ақтөбе облыстық сотының мәліметінше үкім 5 қыркүйекте шыққан. Бірақ даулы іс апелляцияға өткен. Іс бойынша 48 адам сотталушы, 17268 адам жәбірленуші болып табылады. Қылмыстық іс 3786 томнан тұрады. Істің көлеміне байланысты аталған қылмыстық іс 2023 жылдың 31 қаңтарынан бастап қазіргі уақытқа дейін апелляциялық тәртіпте Ақтөбе облыстық сотында қаралуда. Жәбірленушілер саны қысқаруы мүмкін емес деген сот өкілдері апелляцияның жуық арада аяқталмайтынын айтты. Ал жанайқайымызды еститін бір жан табылмады деген азаматтар енді президентке хат жазуға ниеттеніп отыр. Мөлдір Ибатуллаева, Абсал Турабеков, Фотор Артель арнасының жаңалықтар қызметі.